kadirli ehli ümmet. Selam size, atalarımızın geleneklerine onurla sahip çıkan asil kardeşler. Elimizin altın ordası, Astana berekesi kutlu olsun. Kazakistan'ın başkenti bütün Türk dünyasının altın beşiği haline gelsin. Bugün de müzik festivali Astana gününün ayşıqtı şaralarının biri. Bu yıl 10-cı yıl saltanat kuradın Astana arxauda alıs, jaqın Türk halıqlarının jene Kazak'tın dəstürlü müzikasının aytulu şeberleri öler görsedin. Astana arxau Türkü halıqları müzikası festivalinin betaşar sözünü aydı üçün Astana qalası maslihatının xatçısı mündetin atkaruşu Tülötayev Muhtar Esenjanulu. İran İslam Respublikası'nın Kazakistan Respublikası'ndağı tötenşi jene ökületti elşisi Majodaba Demir Çilu jene Azerbaycan Respublikası'nın Kazakistan Respublikası'ndağı tötenşi jene ökületti elşisi Raşat Eynaddin oğlu mırzalarda sahnağı şaqırdı. Katılımcılar ve görülmeler, festivalin açılımı ve şimdilikten kutlamalar ruhsat ettinizdir. Astana arxauı dəstürlü Türk müzikası festivali 2008 yıldan beri Astana qala kimine oray turaqtı türde ötküzülüp geledi. Bil Astana arxauğa 10 yıl. Bu festival elbası Kazakistan Respublikası'nın prezidenti Nursultan Abişul Nazarbayev'tin Türk Alemi Birliği konsepsiyası jasau ayasında ümdastırılıp oturgan atap aytkan jön. Festivalin bastı maksatı elimizden mədeni baylanıstarını nığaytu. Bir zamanlarda Ortalık Aziyadan tamır tartıp Kış Aziya, Kafkaz, Evropa'a deyin örken jayğan Türkü halklarının muzikalık murasını nasihattau. Öz kezeğinde köptegen muzikalık mədenetlerine ıqbal etken, özde solardın əserimen ər qiylı özgerislermen türlengen Türk muzikasında ortak sarındardı da ayrım belgilerde de bayıptau. Sonmen qatar uaqıt, tağdır tezimen üzülüp qalgan mədeni, ruhani arqaudı qayta jalgat tutastıru. Festival katışmışlarına ülken şarmaşılık jetistiklerimen jeğistler dileyimin. Al körülmenlerge ruhani bayrıqlarınızda molayduğa tilektespin. Rahmet. Уважаемые дамы и господа, дорогие друзья, я под впечатлением такой музыки. И сегодня, наверное, надо выступить как-то нестандартно, потому что все-таки нас вернули к нашим истокам. Мы находимся сейчас где-то на 3000 лет тому назад, и организаторы вот этого концерта, этого фестиваля, они сотворили нечто волшебное, я бы сказал. И через несколько дней в Астане астанчане и его гости, в том числе и дипкорпус, будут отмечать большой праздник, праздник День Астаны. Город Астана стал достоянием не только казахского народа, этот город стал изюминкой всего тюркского мира. Сегодня 10-й раз начинает свою деятельность здесь концертной группы многих тюркских народов. И в преддверии вот этого праздника, этот концерт, я думаю, что очень хорошо получается. Я хочу поблагодарить организаторов этого прекрасного праздника и отметить роль всех других наших общих институтов, в том числе и международной организации Тюрксой, Международный фонд тюркской культуры, который поспособствовали в том числе и посодействовали
нашим азербайджанским музыкантам приехать сюда, поблагодарить их всех, господина Аскара, нашего большого друга, Кумурана Умарова, поблагодарить за организацию столь важного концертного мероприятия. Это наше общее достояние, это наша общая культура. И мы сближаемся такими мероприятиями, такими фестивалями. Я хочу поздравить всех астанчан, я хочу поздравить с организаторов и поблагодарить, пожелать всем хорошего отдыха, хорошего прослушивания прекрасной волшебной музыки, поблагодарить наших музыкантов, наших гостей, которые приехали из разных стран, которые будут выступать для нас. Спасибо вам большое. Салам арз миконам хидмати хузори мухтарам. Рад приветствовать вас, да, уважаемые зрители. Бесиар хушхал хастам, ки дар джамъи шумо хузур дарам. Очень рад присутствовать на данном концерте. Лазим мидонам ибтеда баргузори муваффақ Экспо 2017 ро бе миллат ва давлати Қазоқистон табрик арз кунам. Хотелось бы поздравить с знаменательным событием в жизни вашего государства, это проведение Экспо. Ва ҳамчунин баргузори муваффақи ин ҷашнвора ба хидмати оғои Аскар Умаров табрик арз кунам. Также хотелось бы поблагодарить организаторов, лично господина Аскара Умарова за организацию данного концерта. امسال دومین سال هست، دومین سالی هستش که ما هنرمندان ترک رو از ایران در این جشنواره شرکت می‌گیریم. В этом году мы уже участвуем второй год в проведении данного мероприятия. سال گذشته یک گروه از قشقایی‌های ایران رو به اینجا آوردیم. В прошлом году участвовала в концерте группа Кашкай из Ирана. А امسال یک استاد موسیقی به نام آقای منیجر نجفی رو از ایران به عنوان مهمان در خدمتشون هستیم به اینجا آوردیم. Сегодня мы посодействовали приезду специалиста музыканта из Ирана Ману Чехова. زبان موسیقی یک زبان مشترک است. Язык музыки это язык объединяющий. نیازی به ترجمه نداره. Не нуждается в переводе. По این زبان میشه به همه جای دنیا رفت و این فرهنگ رو به همه جای دنیا تسری داد، پخش کرد. Зная язык музыки, этот язык можно пойти, поехать в любую точку мира и можно понять, не зная иностранных языков. Барой баргузор кунандыган арзуй муваффақият дарам ва умидвар ҳастам сол ба сол ин ҷашнвора тавсеъ пайдо кунад. Конечно, хотелось бы пожелать благополучия и процветания данному концерту и с каждым годом, чтобы у вас проводился этот фестиваль все лучше и лучше. Әрине, бүгін халықтарының жерлері ауқымы кең екені белгілі. Сонда да болса, бүгінгі біздің фестивалімізге арнайы келіп отырған ресми қонақтарымызға алғысымызды білдіріп, тағы да бір дуу қол шапалақтап қояйық. Сайын мүсәпірлерімізді қоштасудан дұғай тәңірлерден тәшекір етеміз ве біз девам етеміз. Ал біз бүгінгі өнер кешімізді ары қарай жалғастырамыз. Халқымыздың батыры халыққа қорған болса, ақыны жалынды жырлары мен рухын көтеріп, жанына жігер ұйды. Абылай хан бір жанда халқына өнерлік ederken, diğer yanda Бұхар жырауының yiğitçe eylemlere çağıran, duyguları alevlendiren şiirleri, savaşçı халқын coşkusunun ifadesi, kahramanlık marşlarına dönüşmüştür. Елдік пен ерлікті жырлап өткен Бұхар жырауының термесі насихат. Сахнада сыр бойы музыка келенінің önemli bir temsilcisi, ömrünü sanata adamış Қазақстанның onur sanatçısı Алмаз Алматов. Қарсы алыңыздар сахнада Алмаз Алматов. Шайтан залымның тіліне еріп аз басқа өй.
тілеп тіленіз, күшкілсіз көйлеп кейгеске, төртінші тілеп тіленіз, төрді тезек бардың жады қалмасқа. Бесінші тілеп тіленіз, бес уақыты бес намаз біреуі қаза қалмасқа. Алтыншы тілеп тілеңіз алты қанат ағырда, әлпеш деген ару жар күндердің күні болғанда, біреуі тегінен тегін олжа болмас қалып. Жетінші тілеп тілеңіз, шелкіл деген ту келіп жер қайысқан, қол келіп содан сасып тұрмасқа. Сегізінші тілеп тілеңіз, сегіз қиыры шар тарап жер тұлданып тұрмасқа. Тоғызыншы тілеп тілеңіз, төреңіз тақтан таймасқа, тоқсандағы қарт бабаң топқа жаяу бармасқа. Оныншы тілеп тілеңіз, аялды күні айналған, бұлытты күні тора толғанған. Тас емшегіні жігіткен, тас құрсағын, ер тар құрсағын, кеніпкен анан бір аңырау қалмасқа. Он бірінші тілеп тілеңіз, назы менен сүйдірген, қылығымен күйдірген, айдай ару асыл жар, жылайда жесір қалмасқан ау. Ежелден келе жатқан көмеймен айту дәстүрі ғана емес, ерекше орындаушылық мәнері. Түрк халықтарының қаһармандық шиірлеріне не заман доғмыш олғаны бүгін кеч кемсе там оларак тахмин емес. Ancak tüm şiirlerde Altay'ı dolaşıp gelen Bahar'ın kay sanatının işittiği geçmektedir. Altay'dan gelgen kayşı, kalkaralık konkurslarının lauriyatı Çeyneş Baytoşkina. Qarşı alıngızlar. Thank you.
Sırada arka şarkıcılık geleneğinden harika bir şarkı var. Halk şarkısı Altınlı yani Balaban Kuşu. Sahnede arka emşilik destürünün bildi ökülü Gülmira Sarina.
Маңғыстау дәстүрі батыс күйшілік мектебіне жатқан мен орындаушылық, шығармашылық әдістері мен қағыс тартыстары мен ерекшеленеді. Маңғыстау мектебі майталмандарының есімдері бүгінде бүкіл қазаққа әйгілі. Маңғыстау қазақ халқы ізгілері геленейінің бензерсіз темсілшілерінен бірі қартпайын күйі, күй башы. Сахнада Маңғыстау күйшілік дәстүрінің дарынды өкілдерінің бірі Жұмабек Қадырқұлов. Абшар халқы туралы сөз 12-ші ғасырда өмір сүрген түрік халықтарының ғұламасы
Махмуд Қашқаридің диван лұғата тұрып еңбегінде кездеседі. Эл Рашид Эддин Оғызнамеде Афшар халқының буады Оғыз ханын торуну Афшар хандан алдығыны сөйлер. Қаршымызда Ирандан келен бір Афшар кардешіміз бар. Сахнада Зенчан қаласы университетінің оқуысы проректоры және музыкалық ассамблея директоры қопышы Манучаэр Наджахи. Thank you.
Vadim et. Өрнегі басқа өрісі бөлік әнжір ордасы Маңғыстау мектебі. Маңғыстау Абыл, Нұрым, Қашаған бастаған ақын жыраулар, бір туар әнші күйшілер өлкесі. Маңғыстау шарқыларының өзәлігідір. Гүр бір сәсіле yükseldikten sonra gitgide yavaşlayan bir vakarla icra edilir. Kendine özgü bir hava oluşturuverir. Сұлу саз, сырлы ырым, асқақ құрыққа толы Маңғыстау әніне кезек берейік. Қаржау Тұрсынның әні Көлғайнар. Сахнада маңғыстаулық әнші Ақмарал Ерімбетова. Музыкалық аспаптары кітабында өрлеп тартылатын аспаптардың іштен бәрінен де башқұрттардың қурайы ана ғұрлым жетілдірілгенін көресіз деп жазған екен. Şimdi de güzel bir flütle icra edilen harika bir ezgiye yer verelim. Başkurt halk müziği Sınırav Torna. Сахнада Башқұртстаннан келген күйші бауырымыз халықаралық байқаулардың лауреаты Нұрғали Қайықберді. Құрметті туғандар, сізге барлығыңызға туғандаш Башқұртстан халқынан қайнар сәлем. Yeah.
кешегі ақ қыздың күйлері де өзіндік өрнегі мен қайталанбас бояу нақышы мен көз тартады. Bu ak kız ezgilerin neredeyse tamamı Tatlım Bet'in izinde Kosbasarlar devrini devam ettirdi. Ak kızın güyü kayıran yelim, sahnede arka küşürüp destürünün okulu Bolat Tekişim. Eski dönemdeki destanların birçoğu kadim Türk halklarının tamamının ortak mirasidir. Özbek'in halk termesi olmasın. Sahnede Özbekistan'dan gelen sanatçı Mahamat Yeşboyev. Thank you.
Дарынды тұлғалардың бірі Баубек. Ол халық күйлерін орындаумен қатар өз жанынан да күй шығарған. Қаратау күйшілік музыка көлігі езгілеріне келді. Сес, фарклы рен ve десентлеріне қатқыда болған ихлас, сүгір күйлерінің күйші музыкасының ортаға шығарды. Осы топтағы дарынды күйшілердің бел ортасындағы Баубек күйшінің шығармалары нәзік, сыршылдығымен оқшаулана. Sahnede Karatau Köyçülük Halk Ezgileri geleneğini temsil et Makbal Manaspayeva. Azerbaycan halkı негізінен 11-13 ғасырларда түрік тайпаларынан негізінде қалыптасты. Халық арасында үлкен құрметке ие мұғамшылар мен ашуқтар Әзербайжанның бабалар дәстүрін жалғап жүрген өнерпаздар. Алуан жылдар оздыра алмаған, тосын дауылдар тоздыра алмаған тағы бір қасиетті көне сарынға құлақ түрейік. Ішімізден, жанымыздан, көңілімізден İyi ki Türküz, iyi ki kardeşiz, iyi ki varız demek geliyor. Azerbaycan'dan gelen kardeşlerimiz sırada bekliyor. Sizin alkışlarınızla Arslan Novrasli, Kamran Karimov, Nurlan Novrasli. Karşınızda Azerbaycan'dan gelen oyuncularda Nurlan Şahalar.
Thank you.
Nurmagomed nakıl söz. Sadece Sır yöresindeki karmakşı ozan geleneğinin başlıca temsilcilerinden biri Serik Jaksıgulov. Yeah.
күніге жақсы жара жасқан ерге ей жаманға жаза тайып өзің түссе қамысып қала қояр асқан жерге ей ай деме бейсақалан өткендерді ер деме елге залым еткендерді ей байтаққа баласың бай бас жетіңде ақылым әр нәрсеге жеткендерді ей данасың дәулетіңе масықпасаң жарымсың жан досыңнан қашықтасаң саралдың сабыр түбі сақта таза жетерсің мақсатыңа ей асықпасаң Қырғыз бен қазақ арасындағы қарым-қатынас көне заманнан бері жалғасып келе жатыр. Қырғыз халық шарқысы Қырмызы гүл сахнада Қырғызстаннан келген шарқыжы қызыңыз ұлыстар арасы жарысмаларда ұдүлер қазанмыш Назира Тоқолова.
Sur şehrindeki er önörünün kalıptasuğuna da osa ürde erikşe damıgan ejelge akındık jırşılık dastırdın zor ıqbal etkeni anıq. Bu bölgede her fırsatta sıkça söylenen sıradan şarkılar ve halk şarkıları mesleki sanatçılık ekolünün gelişmesine esas teşkil eder. Halı gana Sevlemay. Sahnede 7 su şarkıcı olan bu dönemin önemli temsilcilerinden biri Düysenbek Ömraliyev. Oh.
Қатырақ, қатырақ, қатырақ сауқыңыздар балдарыңызды. Қадырлы ағайын, құрметті бауырлар, Елордамыз Астана көгі әл жүрдан жолды ұстағыды. Алыс жақын елдерден жиналған саңлақтар өнерін тамашалауда. Dünyanın görüntülü yanına topladık. Bir araya gele Türk kardeşler atalarımızdan yavrular, bazı sanatlarımızın bayrağını önlere çektiler. Oğlu babalar ruhuna tanısını bölüm. Destürlü önerge atılası bölüm. Bugünkü kürürmenlerimizde biz yerden tağı da osu saldan kükemiz. Gelinizdir, bizden bugünkü басталған фестивалымыздың екінші күні ертең дәл осы сахнада жалғасады. Бұлау келген түркі елдерінен келген өнерпаздарымыздың бүгінгі сахнаға сыймай қалғандарын сіздер ертең тамашалайсыздар. Сондықтан біз сіздерді ертең де күтеміз ағайын. Астана Culture Seriası gelerek Sevgi Müzik Festivali'nde yarın akşamki konserinde de buluşmak ümidiyle hoşça kalın diyoruz. Екі күн бойы құдіретті рух әнін бойлатқан астанамыз асқақтай берсін. Береке құтты болсын ағайын.